Қайырлы таң, қазақ елі, қайырлы таң, қымбатты көрермен, мереке құтты болсын. Кешелі бері ел президентінің қолынан өнер майталмандары құрметті атақтарын алып жатыр. Солардың бірі Айгүл Үлкенбаева. Айгүл ханым, қайырлы таң, көңіл күйіңіз қалай? Керемет. Мынау өзіміздің кішігірім сыйлығымызды қабыл алыңыз. Мемлекет басшысының қолынан сондай бір марапатты алып жатырсыз. Қайдан естідіңіз және көңіл күйіңіз сол кезде қалай болды? Бөлсеңіз. Бұл енді біз үшін бір жағы сюрприз болды десем, дұрыс болар. Себебі бірнеше араға бірнеше жыл салып, 98-ші жылы біздер еңбек сіңірген әртіс деген атақтың соңғысын алған буын біз болатынбыз. 23 жылдай мекен сондай уақыт араға салып, қайтадан қалық әртісі оралып жатыр. Әрине, біз өнер адамдары өте қуаныштымыз. Расында да қазақтың халық әртіс атағын алып жатырсыз. Бұл марапат домбырасын қолынан тастамай жүрген әр жасқа ынталандыру болып та көрінуі мүмкін. Шәкірт тәрбиелеп жатырсыз. Олардың ертеңінен қандай бір үміт күтесіз? Қазіргі президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының қолдауымен әрбір мектепте домбыра үйірмелерін ашылуына, домбыра сабақтарын өтуіне үлкен қолдау көрсетіліп, соның бәрі қолға алынып жатыр, құдайға шүкір. Қазақ барды, домбыра бар деп, сол домбыраның өлмеуіне, оның болашағының әлі де осы жалғасын табуына, осындай үкімет тарапынан қолдаулардың өзі біз үшін үлкен қуаныш. Дәл қазіргі күні домбыраның үнін сан құбылтып жастарша айтқанда, мына бит қосып орындайтындар көбейіп тұр. Көпшілік көрермен бұны дұрыс десе, кейбіреуі қате пікірде білдіріп жатады. Өзіңіз қалай мынау домбыра маманы ретінде қандай баға бересіз? 91-ші жылы Роза Рымбаева өзінің арай ансамбліне жаңа фольклорлық бағытта программа жасайтын болып құрам жинаған кезде мен сол Рекеңнің тобына барған болатынмын. Музыкант ретінде, домбырашы ретінде. Сол жылдары біздер арай ансамблімен алғаш рет домбыраны жалпы эстрадаға қосып ойнау бағытын халыққа ұсынған болатынбыз. Күйді қазақтың домбырасын, домбырада ойналатын күйлер, қылқобыз ойналатын күйлерді біздің арай ансамблінің музыкалық жетекшісі Талғат Сарыбаев деген мықты біздің ұстазымыз, бір жағы мықты музыкант, ол дүниеден озып кетті. Сол Талғаттың сондай жаңашылдығы, сол арай ансамблінің көркемдік жетекшісі Тасқын Оқаповтың жаңашылдықтары, жаңашыл көзқарастарының арқасында біз тұңғыш рет сондай үлкен сахнада домбыраны эстрадаға қосып көрсеткенбіз. Содан бері енді сол бағытта қазір енді үрдісі алып, өздеріңіз бүгінгі концертте де тамашалағандай жан жақты домбыра әртүрлі бағытты дамып келе жатыр. Кеше ғана марапат алған актер Дулыға Ақмолда менде сұхбаттасқан едім. Ол кісі бұл жетістіктің артында көрермен бар деді. Сіз жеңісіңізді, марапатыңызды кімге арнайсыз? Мен жаңа айттым ғой, бұл домбыраға деген, күйге деген құрмет, ол жалғыз маған көрсетілген құрмет емес. Осы домбыраны өміршен қылам деп осы жолы жұмыстанып атқан үлкен ұстаздардың еңбегі, осы домбыраны қолынан тастамай әлі кеше сахнада жүрген апағаларымыздың еңбегі, артымыздан ілескен үлкен жастардың, солардың арманы. Бұл жерде енді қазақтың жеңісі. Және де ел президенті Қасым-Жомарт Кемелұлының қолдауымен осы республика күні ұлттық деңгейде айрықша атап өтіліп жатыр. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра дейміз. Енді осы тұста өзіңіздің лебіз тілегіңізді біздің көрермендерімізге, барша қазақстандықтарға жолдасаңыз. Ең алдымен мынау республика күні барлық қазақстандықтарды мен осы мерекемізбен шын жүректен құттықтаймын. Осындай тәуелсіздігіміз тұрақты болсын, ел іргесі берік болсын, Қазақстанның болашағы жарқын болсын.
Қазақстанымыз көркейе берсін, гүлдене берсін. Біздің айтатынымыз сол. Рахмет. Иә. Арқасына күн қондырған қыран елдің болашағы ұзағынан сүйіндірсін. Тәуелсіздігіміз баянды болсын, құрметті көрермен.